Достар, барлығыңа сәлем! Біздің YouTube арнаға қош келдіңіздер. Бізге тіркеліп, лайк және комментарий басып өтіңіздер. Қазір біз қыздармен бірге керемет бір ойын ойнайын деп тұрмыз. Мына алдарыңызда шарлар тұр. Осы шарлардың ішінде жасырынған сөздер бар. То есть осы шарды қазір алыстан тұрып жарады, әрқайсысы жеке-жеке. Ішінен қағаз түседі, сол қағазды оқимыз. Біз мына жақта мынандай дайындап қойдық, қараңыздар, иә, әртүрлі огурцы, лимон, горох, кукуруза, барлығы бар. Ең жаман. Чеснок, пиязға дейін бар. Қазір осының ішінде қандай сөз шығады, осы дәмдеуіштердің аттары жасырылып тұр да, сол қайсысы шығады, соны қыздар жейді. Егер де ол шыққан нәрсені жей алмаса қыздар, онда өздерінің бір өнерлерін көрсетеді: билеп береді немесе өлең айтады. Ал кеттік! Қазір бізде Айша бастайын деп тұр ойынды. Папасы көрсетіп береді қалай ату керек екенін. Только бір шар. Только бір. Ан, бір, екі, Былай тұр. үш. Ештеңе етпейді. Давай, Айша, өзің лақтырып көр енді. Былай. Все, енді келесісі. Бізде Медина бір шарды жарды, фиолетовый түсте. Ішін ашамыз енді, оқы. Мынау не? Не деп жазылып тұр ішінде? Маш. Лимон. Же енді лимон. Міне, лимон тұр. Қаны, камераға қарап көрсет, же. Біреусін же ғой. Дарья. Бірақ мынасыз болады ма? Иә, дәндерін алып тастай сал. Лимон жейді. Мәссаған, бізде Медина орындады, молодец! Қара, қандай екен дәмі? Дәмді. Дәмді ма? Лимонның дәмі дәмді екен. Енді келесі бізде Дария атады. О, Дария ата алмады, түспеді. Енді Айшаның кезегі қайтадан. Қан, осы жолы тие ме екен? Ой! Бүйтіп ата бер. Бір, екі, үш. Бүйтіп ата берсінші. Молодец! Розовый шарикті жарды. Ішін ашып қара. Ішін аша ғой, Айша. Тоқтаң. Сыдамаса. Не деп, не жазылып тұр? Қашы. Сникерс! Сникерс. Вау, Сникерсті ал. Лимон. Ашып жей ғой. Өзі бір ақ штук шықты Сникерс. Молодец, жарайсың, қызым! Бізде қазір Медина алдыңғысында лимон жеген болатын. Бұл жолы қандай нәрсе түседі екен, көреміз. Бір, о, болмай қалды, жармады. Енді кімге бер? Дарияға бере ғой. Дарья, бер. Дария. О, қай түсте? Қызыл ма? Қызыл түсте шарды жарды. Ішіндегісін оқимыз енді. Сәбіз. Сәбіз же. Ура! Міне, міне, піскен сәбіз. Көбісі піскен сәбізді жей бермейді ғой, сол себепті әдейі осылай пісіріп қойдық, оны қайнаттық. Қан. Молодец. Же, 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 же. Егер де жей алмасаң, өзіңді өнеріңді көрсетесің. Жоқ. Билеп бересің немесе ән айтасың. Же, же. Жеген жоқ, Дария жей алмады. Енді өзінің өнерін көрсет. Өлең айтасың ба или билейсің ба? Билейсің ба? Давай. Мына жерге тұр, ортаға. Ортаға тұрып биле, қан, мұнда көрінбейді. Ben var ben var Болды. Болды, молодец! Молодец. Жарайсың. Медина жара ма екен? Жара алмады. Даже мұнда тұрып қалды ғой деймін, осылай тұрып қалды. Дария, ана линияға барып тұра ғой. Қай шар? Оранжевый шарды жарды. Инені бере ғой. Евлем, бірақ. Соленое. Соленый огурец. Соленый огурцы жейсің. Мында бізде соленый огурцы тұр. Дарияға жетісе берді ғой барлығы. Жедің ба? Все, жеді. Бұл жолы жеп көр. Же, міне, соленый огурцы. Ал, достар, енді мен өзім атқым келіп тұр. Қайсы шарға тие алады екен, көрейік. Ура! Даже Айша, мен жалаймын. Все. Болды, келесі. Мен болдым. Жара алмадым. Или мына қатты алыс, алыспа. Жақыннан тұрамыз да. На. А, Айша ғой. Бізде Айша кезекте. Айша ала ғой. Былай істесті да, мына жерді кіргізу керек. О! Все, жарайсың, Айша. Айша жарды, бізде көк шарды. Енді ішінде не жазылып тұр? Міне, көрсет, мында папаға көрсе ғой. Чеснок. Айша, мынау чеснок. Же. Қан, жемесең, билеп бересің или өлең айтып бересің? Өлең. Өлең айтасың ба? Иә. Жеме, Айша бізде чеснокты жемеймін деді, сол себепті өлең айтып береді. Айта ғой. Тіліне қары, етіне батаны, хақылып менің атым өліп. Жарайсың, Айша, молодец. Все. Молодец. Енді Мединаның кезегі. Мә, достар, мен жара алмадым мына шарды. Қыздар жарып жатыр. Давайте еще. Үш реттен істеп көрейікші, өйткені шынымен де қиындау сияқты жару. Бір, бір шанс. Бір шанс. Болды, Медина, все. Енді Дарияның кезегі. Мәссаған. Дария молодец. Дария молодец. Бұра не деді ғой? Киви. Өзін жазған өзі түсінбей Мен жатыр. жаздым оны негізі. А, сен жаздың ба? Ішіндегісін ғана дейді. Ішіндегісін ғана дейді. Дәмді ма? Все. Дария орындады заданияны. Келесі Енді Айша. келесі Айша. Айша, сен. Жақын тұрып істеші сен. Қатты тық. О, молодец. Мына қызылда один шанс па? Иә. А? Жоқ, жоқ, апельсин. Жоқ, один шанс. Один шанс дейді. Айша тағы да бір рет лақтырады. Бұған тағы да бір шанс беріліп тұр. Молодец. Міне Анда ұшып қағаз. кетті, ана жаққа ұшып. Мында ұшып кетті қағаз. Ана. Мына. Мына. Не деп Не деп жазылып тұр? Өзі ашады. Твикс. Айшаға тек шоколадтар түсіп отыр ғой. Айша бүгін прям везучая. Мына, Медина, сенің кезегің. А, менің кезегім ғой. Иә, мен ату. Мен Айшадан атпадым. Айшаның алдында мен ату керек едім, бірақ атпадым. Ей, мен оқу. Қазір. О, Мамасы әрең дегенде тигізді енді. Мамасы әрең дегенде тигізді. Қандай? Кукуруза. Қандай атады ғой? Е, Мұхаммед атсын да? А? Дұрыстап лақтырсашы. Соңғы рет. О, молодец, анда қарай ұшты. Мен nasıl yapayım? Не шығуы мүмкін деп ойлайсыздар, достар? Комментарийға жазып кетіңіздер. Кім? Қияр. Огурцы. Огурцыды бізде уже балалар тістеп тастады. Қалғанын жейді енді. Анда. Огурцы жеп жатыр. Айша молодец. Мынаны кім жейді екен? Пияз кімге түседі екен? Бір. Ең соңғысы қалды. Ал тиеді ме екен? Дария, көрейік. Болмады. Енді Айша. не хочешь? Давай мен онда. Пияз өзің жейсің. Шынымен де пияз шығып тұр ма? Аның бәрін жеп жатыр. Пияз уже шықты ғой. Гранат. Гранат. Гранат түсті. Гранаттың бәрін. Гранат. Гранат. Жейтін боламыз. Жақсы көремін негізі гранатты. Мен де. Өте дәмді. Сен не істеп жатсың? Мына. Сен не істеп жатсың? Кукуруза жеп. Мен саламын. Айша жарып жатыр уже. Кезекпен, қыздар. Иә, давай. Бала. Соңғы рет. Соңғысы қалды, Айша. Айша. На, соңғысы. Уже прямой кетіп жатыр ғой. Молодец. Ана жаққа қарай ұшып кетті. Қазір көрейік. Пияз. Шоколад. Шоколадтан кейін пияз қалай кетеді екен? Достар, міне. Жоқ, емес, міне пияз. Айша, міне, міне пияз. Жемейсің ба? Пияз жемейді. Онда Айша бізге билет береді. Билет береді. Қана. Қане, өлең айтшы. Итіне ватаны, хақылы, менің атылы. Молодец. Өлеңмен бірге биін билеп берді. Жарайсың, Айша. Енді келесі Медина. Мединадан кейін Айша! Ай, Ой, пожалуйста. Болды. Енді Дария, Дарияның кезегі. Алыстыр, Алыс, алыстыр, алыс, кішкене алыстырсайшы. Ой, мая. Иә. Сарыдан не шығады екен? Тағы бір шанс. Бір шанс. Қалай кетті, жанына барып тигізе салған. А? Не шықты? Помидор. Помидор же. Же, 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 же. Қиярдың қасында помидор. Қайсы? Айла! Же. Помидорды жей алмайды, достар. Дария бізге өлең айтып береді, иә? Ана деген өлең. Тақпақ, тақпақ. Қазір, тақпақ айтпасын. Ана біздің күніміз, ана біздің, ананың біз гүліміз, ұландарды қуантып, ұзақ өмір сүріңіз. Енді әке, әке күн бала, әкенің тілін ал, деді ағам Ақылбек, қуанды мақұл деп. Молодец. Жарайсың. Енді Айшаның кезегі. Жарды. Ішінен не шықты? Ішінен, кажется, горох шығады ғой деймін. Бәрі. Достар, сіздер қалай ойлайсыздар? Не қалды мына жақтан? Горох қалды. Апельсин! Апельсин. Молодец. На. Горох. Айшаға күшті күшті нәрселер шығып жатыр енді. Екі заттан басқа. Все, давай, соңғысы қалды. Достар, қараңыздар. Бізде не қалды? Тек горох. Или, Горох қалды. или, ай, гар. Үндемей барып горохты жей салсай. Я горох. Го. Го. Жей алмады. Жеп қойдым, ей, мен жеп қойдым, мен Жоқ. жеп қойдым, болды. Медина жей алған жоқ. Сол үшін өзінің бір өнерін көрсетеді. Өлең айтасың ба или билейсің ба? Елена айт. Айт. Оянғанын түнде жұбатып, ақ сүт беріп пісірген, басқаның айтай қуанып, салма кесірген. Ана, Анашым, құдіретіңе анашым, құдіретіне жалынамын. табынамын. Табынамын. Көрмесем Көрмесем бір бір күн күн сені сені сағынамын. Анашым, қартаймашы, жалынамын. Анашым, қартаймашы, жалынамын. Жарайсың, Медина. Достар, бүгінгі біздің ойынымыз сіздерге ұнады деген ойдамыз. Біздің каналға міндетті түрде тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, бізді қолдап кетіңіздер. Алдағы уақытта да балалармен қызықты ойындармен сіздермен бөлісетін боламыз. Барлығына пока пока. Пока.